Мәжіліс депутаттарының сайлауын мерзіменен бұрын өткізу әбден сүзгіден өтіп барып қабылданған шешім. Маңғыстаулық ғалымдар халық қалауларының ұсынысын көрегенділікке балап отыр. Саяси науқанды ерте өткізу арқылы елімізде жасампаз істерге жол ашылады. Ұстаздар қауымы депутаттық корпустың жаңа құрамы күрделі кезеңде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, ел экономикасын тұрақтандыруға жол ашады деп сенеді. Бұл өте бір орынды және өзінің уақытында болып жатқан нәрсе. Себебі енді осындай бір күрделі кезең басталуына байланысты енді біздің депутаттық корпустарымыздың өзіне де бір басқа адамдар, жастар, белсенді қазіргі технологиялық өндірістегі процестерді жақсы игерген, осы технологиялық процестердің ертеңгі күнін ойлайтын, жаңалықтармен байланыстыратын жақсы-жақсы азаматтардың барғаны жөн ғой деп ойлаймын. Мәжілісмендердің мерзімінен бұрын сайлау өткізу ұсынысы әбден сараптадан өтіп қабылданған шешім. Бүкіл халықтың бұл шешімді қолдауда оның дұрыстығын айғақтайды. Экономикадағы күрделі жағдайда маңызды шараны өткізу мерзімін кейінге қалдырғаннан пайда жоқ. Егер елбасы үндеуді құптаса, депутаттық корпустың жаңа құрамынан ұшқыр ойлы, креативті адамдарды көргіміз келеді.